Тенге ауылында бүтін бір отбасы газға уланып қала жаздады. Оқиға түнгі мезгілде болған. Мамандар дергезінде жетіп, және мүшелерін құтқарып қалған. Енді орналған жағдайдың себебін анықтап жатыр, ал отбасы мүшелер ауруханаға жеткізіліп, дәрігерлердің тексерісінен кейін үйлеріне жіберілген. Өрттің шығу себебін мамандар жылту қазандығының түтінді сыртқа тартпауымен байланыстырады. Тіпті мұржасы да қапталмаған салдарынан сырттағы ауамен ішкі температурадан конденсат пайда болып, түтіннің шығуына кедергі болған. Енді бұл дерек бойынша жылту қазандығы дейді, жылту қазандығының мұржасы дейді, яғни мұржасын ақауынан байланысты, яғни мұржасын темір мұржа дейді, соны қаптамаған жылынымен, сондықтан сыртқы мұздай желмен ішкі ысылып, екеуіні қосылып, яғни конденсат пайда болуына байланысты моржа бітеліп, сыртқа қарай түтін шықпаған. Сондықтан ішке қарай угар жиналып, сонда осындай оқиғаға айналып келіп отыр. Осы аптада улану дерегі бойынша тағы бір жағдай тіркелген. Гаражда көлігін қыздырып, есігін ашпастан отыра берген жүргізуші улы иістен өзін жайсыз сезінген. Азаматтың бұл жағдайын бірден байқаған туыстары жедел жәрдем шақыртқан. Мамандар үйде тоқпеш пайдаланып, газ плитасын қосатындарға қарапайым ережелерді сақтауға шақырады. Газ плитаның жақ қойғаны өзінде, сол жанып тұрғаны өзінде де угар дұрыс жанып жетіспейді, угар пайда болады. Ол да угар болады жалпы. Ол да сөнбеген жағдайдың өзінде угар вырабатывается деп қалайда, ол газ жанып тұрған жерде угар болады міндетті түрде. Сосын біреулер жаңағыдай газ дабыл қаққыш дейміз ғой, газ дабыл қаққышы жаңағыдай болады, газ дабыл қаққышы қазандығында, жылту қазан. Сол жаңағы электро тоғын үнемдейін деп айырып қоятындар да болады. Ондай да жаңа оқиғалар кездесіп жатыр. Мамандар облыста алдағы күндері үскірік аяз бен көктайғақ болатынын айтады. Сондықтан тұрғындарды алыс сапарға аса қажеттілік болмаса шықпауға кеңес береді. Айта кетейік, Жаңаөзен қалалық төтенше жағдайлар бөліміне аязды күні жолда қалғандар жөнінде қоңыраулар мен шақыртулар түспеген. Сағира Өтепқызы, Сәбит Ұлықпан, Бақытжан Ахметұлы, Дидар.